Гала өнні балеті Астана опера сахнасына жаңартылған нұсқада қайты оралды. Жалпадамзаттық құндылықтарды еске салып, арман мен мұратқа жетуге ынталандыратын спектакль, қоюшы балетмейстер Патрик Дебананың жаңаша пайымдауына нәтижесінде неғұрлым ұтымды әрі әмбебап бола түсті. Өз қойылыма әркез оралған сайын мен оған міндетті түрде өзгерістер енгізем. Мен үшін олар өз балаларым секілді. Сондықтан олар толыққанды өмір сүрсін деген үлкен құштарлық туады. Уақыт өткен сайын бишілер ауысады. Сәйкесінше хореографияны жаңартудың қажеттілігі туады. Менің жұмыстарым барынша ұзақ өмір сүрсе деймін. Олардың музей экспонатына айналғанына қалаймын. Спектакльді безендірумен әлемдегі танымал шеберлері, декорациялар бойынша суретші Рикардо Санчес Куэрдо мен костюмдер бойынша суретші Стефани Бауэрле айналысты. Сценограф ұлттық стильдің әсемдігін байқап, қазақ даласының кеңдігінен шабыт алып, сахна жабдығын бірінші актіде әдемі табиғат және кесене картиналармен шынайы етіп безендірді, ал екінші актіде сахна келешекті болжайтындай болып көрінеді. Оның әріптесі костюмдер бойынша суретші Стефани Бауэрле жануар кейіпкерлер мен бақсыға арнап, олардың бейнесін бір қарағанда көз алдыңа келетін костюмдер жасады. Балеттің музыкалық негізін Қуат Шілдебаев, Ренат Ғайсин, Төлеген Момбеков, Карлос Пина Кинтананың туындылары, сондай-ақ Тұран, Хассақ фольклорлық этнографиялық ансамбльдері мен Step Sons Ethno Jazz тобының репертуарындағы композициялар құрады. Биыл музыка әлемі Федор Шаляпиннің туғанына 150 жыл толуын атап өтуде. Ол Федор Михайловичтің екінші үйіне айналған Марин театрының сахнасында маңызды рөлдерді ойнады. Театр ұжымы концерт залының сахнасында өткен есте қаларлық датаға Шаляпин гала атты салтанатты кешті арнады. Оған Михаил Петренко, Владислав Сулимский, Станислав Трофимов, Павел Шмулевич және Владимир Ванеев сынды дарынды солистер қатысты. Британдық Вигмар Холда неміс баритоны Кристиан Герхахердің концерті өтті. Музыкалық кештің жазбасы беделді залдың ресми YouTube арнасында қол жетімді. Концерттік бағдарламаға Роберт Шуман, Хайнс Холлигер және Хуга Вольфтың шығармалар енді. Концертмейстер пианиношы ретінде Герберт Хубер сахнаға шықты. Кристиан Герхахер 2010 жылы Ковент Гарденде Тангайзер операсында дебют жасады және өзінің көрнекті талант үшін Лоуренс Оливье сыйлығын еленді. Қарағанды бейнелеу өнері музейінде «Странный сад» атты көрме ашылды. Бұл жолы Халықаралық фотосурет өнері федерациясының еңбек сіңірген суретшісі Юрий Варыгин өз туындыларын ұсынды. Қылғалам шебері шетелдерде де танымал. Ол Австрия, Испания, Латвия, Ресей және Украинада жеке көрмелерін өткізгенімен Қарағанды музейінде алғаш рет өз экспозициясын ұсынды. Я считаю, что она обозначает. Бұл көрме біздің бүкіл өмірімізді білдіреді деп ойлаймын. Яғни бұл жер шары оның құрылымы, ғалам оның микроклиматы. Біз өмір сүріп жатқан жер ол бірегей және осы сұрақтарға жауап іздеу үшін мен бұл суреттерді саламын. Ну, я создаю вот эти картины. Бұл көрмеге 10 жыл бойы жиналған жұмыстар қойылды. Ондағы фотосуреттер ойландырмай қоймайды деді көрме авторы. Картиналарды тамашалаған көрермендер фотографтың жұмысының айқын бейнелеріне емес, өздерінің эмоцияларына, ойлары мен әсерлеріне назар аудару керек. Здесь представлены, собственно говоря, необычные фотографии. Мұнда ұсынылған фотосуреттердің өзіндік ерекшелігі бар. Бұл Юрий Спартаковичтің бүкіл шығармашылық қызметінің жемісі деуге болады. До работ типа «Странный сад». Ұсынылған көрме бұл елес әлемде, шексіз бейне және фото ағынында өзіңізді қалай жоғалтпау керек деген сұраққа жауап іздеу әрекеті. Юрий Варыгиннің жұмысы сюрреализм, абстракционизм, метафора және фотосурет жанрларында ұсынылған. Ал қазір біз сіздерге жақын күндер өтетін іс-шаралар туралы айтып береміз. 23 ақпан күні Қостанайдағы Жастар сарайында «Аманат» концерт өтеді. 23 ақпан күні Қызылорда облыстық филармониясының артистері «Шыңырау» атты кеші ұсынбақ. 23 ақпан күні Баласағұн мәдениет сарайының сахнасында Кенен Әзірбаев атындағы Жамбыл облыстық филармониясының қазақ оркестрі өнер көрсетеді.